Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен KZ Pro арнасы. Бүгін біз Stumble Guys'тан екінші рет ойнайын деп жатырмық. Қалай ойнайтынбыз негізі, көрейік. Қазақ контентін қолдап отырыңыздар, достар. Дым достар. Қолдап қосып. Ә, міне, 32 адам кірді. Мих, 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 мих. Я, блядь, қотаған, пошел нахуй, түсірмеймін нахуй. Пошел нахуй, шешеңе нахуй, пидорасына. Похуй, түсіре бер, шеше. Похуй, түсіре бер, шеше. Гәу нахуй, гәу. Айда, шеше. Е, жүгір, жүгір, жүгір. Айда, шеше. Мына Тайсон мына жақта, Бағдәулет. О, шеше. Жүгір, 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 жүгір. Жазып отыр ғой. Қалай ойнайтынын көрсетейін сендерге, жеге. Ойбай, ойбай. Реклама басты. Кеттік, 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 жүгірің, жүгірің, жүгірің. Реклама 500 мың. Жүгірің, жүгірің, жүгірің. Жүгірің, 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 жүгірің. Жүгірің, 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 жүгірің. Жасалған. Елі. Көп тұратын несі елі. Ә, міне, достар, бірінші раундты өттім. Жақсы скин алу керек негізі, бауырлар. KZ Pro арнасы. Ұнаса, лайк басып отырыңдар, жеги. Мысық. Білесің ба? Бір видео түсірейін десең, осы ғой, достар. Сағатына сөз. Қолдап отырыңыздар. Әшейін аузынан сөз шыққан сөз ғой бұл. Мен саған түсіремін. Сондай. Жетеміз де. Үстіне түсіп салып жібереміз де. Яки үстіне түсіп салып жібереміз де. Закрой рот деген оны біледі. Яки үстіне түсіп салайық та, пиздец өтесіңдер. Жоқ, жеги боқтамайды деп мен ютуб түсіріп отырмын, бауырлар. Мен звонай. Елі. Сен? Ой, чё. Деп короче, звонит нам, видео түсіріп алып. Ал сағаттарымыз қанша деді? Сағатымыз 40 мың. Оны сіздер 2 сағат үй жақта көмір өткіздіңіздер. Анау қорқарым жемей. Звонай ба? Не деп айтасың ал? А? Не деп айтасың? Біз айтамыз. Бә, секірсей. Достар, мен өте алмай қалдым ау деймін. Сағат қанша? Өте алмай қалдым, өте алмай қалдым, Қандай, жеги. қандай? Сен 2 сағат Қиын, қиындау екен, сәл. Сәл қиындау екен. Звонай ба? Сен жүрсең енді. Крышалар көтіңізге. Ой, Жүрсесің ба? Ой, шешін, нахуй идея тап жүріспейтін болса. Жүрсің, идея менен. Өзі отырып қоясың. Осыны айтайық те. Маған негізі сені көрсетейін. Ботинок у меня по яйцам, блядь, стреливают. Зачем? Эй, давай, давай, давай. Эй, сегізінші болып көрдім, жеги. Жақсы бол. Топ бір алу керек маған. Топ бір алу керек. Контент түсіру керек қой, жігіттер, в общем. Ерінбей мен сияқты видео түсіріңдер, жеги. Тиш, жеги. Дарламаңдаршы, өтініш, по-братски. Ойбу, қиын карта беретін сөйтіп. Извини, нахуй не қылып. Ой. Достар, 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 тез, тез. Тез бару керек, тез жүгіру керек. А, ойбой. Тез салып кетті ғой анау. А! Алдымдағы адам мешать етіп жіберді. Nasıl? Ой! Сағат салып жүрмін. Басынан бастаймыз ба, не? Ой, достар, деп қойсың. Ой, мынау лавада көтеріліп кетеді осындай кезде. Ой, мынау қан ішті ғой, лава дейді. Кімді? Жүгір, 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 жүгір. Ей, жақсы, жақсы. Жүгір, жүгір, жүгір. Жүгір, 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 жүгір. Басынан бастаймын ба? А, жоқ. Мен өйтіп қазайын деп тұрмын. Өзі дарылана мал ұқсап. Өзің өзің күліп отырсың. Күлген жоқпын ғой мен мына. Ой, лава. Өз өзің күлген. Мына екеуі боқтап отыр ғой, екеуі мал ұқсап. Домалақ. Айқын салатын да можно. Айқын өз басына қосады. Домалақ бастар деген не, боқтаған кім? Мен ба? А, о, тиген жоқ қой. Ұшып кеттім ал. Шешеңді сігей. Сен керек емес. Спасибо.